Соңғы жылдары елімізде аудан, қала, ауыл әкімдерін халық тікелей сайлайтын болды. Сайлау туралы заңға көптеген өзгерістер енгізілді. Өлкеміздің қара шаңырағы саналатын өткен жылы ғана 95 жылдығын атап өткен Маңғыстау ауданы үшін биылғы жыл сайлау жылы десе де болғандай. Жыл басынан бері тікелей сайлау арқылы 5 ауылдың әкімі сайланды. Атап айтқанда, ақпан айында Тұшқұдық, Шайыр ауылдық округ әкімдерінің сайлауы, наурыз айында Шебір ауылдық округі, мамыр айында Ақшымырау және Жыңғылды ауыл әкімдерінің сайлаулары өтсе, нөмірі бірінші сайлау округі бойынша шығып қалған аудандық мәслихат депутатының орнына наурыз айында сайлау өткізілді. Сайланған ауыл әкімдерінің үшеуі Аманат партиясынан, қалғандары өзін өзі ұсынғандар. Жаңадан сайланған әкімдердің барлығы да 25 пен 35 жас аралығындағы жас азаматтар. Ең жасы 26 жаста болса, ең үлкені 32 жаста. Орта есеппен осы сайлауларда жалпы дауыс беруге құқы бар азаматтардың 46-68% сайлауға қатысты. Қазіргі уақытта 8-ші қыркүйек күніне тағайындалған Маңғыстау ауданы Шетпе ауылы әкімінің сайлау науқаны жүріп жатыр. Әкім болуға өзін өзі ұсыну тәртібімен 3 кандидат тіркелді. Шетпе ауылы бойынша нөмірі 166, 167, 168, 169, 175 және 188-ші учаскелік сайлау комиссиялары жергілікті атқарушы органнан өз аумақтарына қарасты сайлаушылардың тізімдерін алып жұмыстарын бастады. Алда желтоқсан айында Маңғыстау ауданы Отпан ауылдық округ әкімінің өкілеттік мерзімінің аяқталуына байланысты ауыл әкімінің сайлауы жоспарланады деп күтілуде.